Алматылық Федор Мезенцев конькиден қашықтыққа жүгіру спортында Қазақстан құрамасы атынан қатысып отырған алтынға басты үміткердің бірі. Ол универсиада кезінде ерлер арасында 1000 мен 1500 метр қашықтықта бағын сынайды. Ел намысын қорғайтын маңызды сайыстың жауапкершілігін сезінетін спортшы күн сайын дайындыққа 2-3 сағат уақытын арнайды. Конькимен жүгіру спортына 10 жасында келген Федор бүгінде бірқатар бәйгеде топ жарған. Оның қоржынында жасөспірімдер арасындағы сайыстардың күміс және қола медальдары, Азия чемпионаты мен студенттер чемпионатының қола жүлдесі бар. Сочиде өткен олимпиадада бағын сынаған спортшы универсиада ойындарына алғаш қатысып отыр екен. Нужна и скорость, и нужна и техника. Бұл мен үшін өте жауапты сайыс, өйткені өз елімізде өтіп жатыр. Жанкүйерлеріміз қолдауға келеді. Конькимен жүгіруде жылдамдық пен техникада қажет. Тек жылдамдыққа сеніп жүгіріп, бір ғана қате қимыл жасасаң, құлап, жарыс жолынан шығып қалуы мүмкін. Сондықтан осы екеуін қатар шыңдауды жалғастырып жатырмыз. Мұзда шапшаң қимылдап жүгіруді талап ететін спорт түріне Қазақстан атынан 10 ер адам және 10 әйел адам қатысады. Ал спортшылар 500 метр қашықтықтан бастап 10000 метр қашықтықта өтетін дисциплинада жарысады. Бапкерлер әйелдер арасында өтетін конькимен жүгіруде басты сенімдерін қарағандылық спортшы қыз Екатерина Айдоваға артып отыр. Ол 2011 және 2014 жылы өткен олимпиада ойындарына қатысқан. Жасөспірімдер арасындағы халықаралық сайыста 2010 жылы алтын медаль иеленсе, 2011 жылы күміс медаль алған. Сондай-ақ спортшы қыз 500, 1000 және 1500 метр қашықтықта жүгіруден рекорд орнатқан. Такой старт именно универсиада. Универсиада менің өмірімдегі ең маңызды жарыстардың бірі. Мұндай додаға алғаш қатысып отырмын. Әрине, ерекше әсермен өзімнен жақсы нәтиже күтемін. Жалпы мұндай деңгейдегі спорт сайысының елімізде өтіп жатқанына, халықаралық ұйымдардың бізге жарысты өткізуге сенім артқанына ризамын. Конькимен жүгіру спортынан универсиада ойындарының жүлдесі Қазақстан тарихында бұрын-соңды болмаған екен. Тек 2010 жылы Қытайда өткен студенттер сайысында біздің спортшымыз 4-ші орынға табан тіреген. Десе де бапкерлер аталған спорт түрінен Қазақстан құрамасы бір алтын, бір күміс және бір қола жүлдесін қанжығалауы мүмкін деген болжам жасап отыр. Басты фавориттер қатарында Роман Креч, Екатерина Айдова, Федор Мезенцев және Станислав Палкин сынды спортшылар бар. Бұл жарыс өте тартысты болады, өйткені конькимен жүгіруден алдына жан салмайтын голландықтар келеді. Сондай-ақ поляктардың, кәрістердің және жапондықтардың да командалары өте мықты. Бұлар біздің басты қарсыластарымыз. Жеңіске жетуіміз үшін барымызды салып жатырмыз. Айта кетсек, конькимен жүгіру спорты жарысында 12 медаль жиынтығы сарапқа салынады. Дода 31 қаңтар мен 6 ақпан аралығында Медеу мұз айдынында өтеді. Ал 5 ақпанда спорттың осы түрінен командалық сайыс болады. Оған Қазақстан атынан 3 ер адам және 3 әйел адам қатысады. Айдана Мейрамбайқызы, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.